Ұлттық құндылықтарды жаңғыртудағы қазақ анасы. Осы тақырыпта достық үйінде алқалы жиын болды. Ұрпағын ұлттың ұлылығын ұлықтайтын етіп тәрбиелеуде ананың орны ерекше. Дөңгелек үстелге дәстүрлі дәріптеп, ұлттық киімдерді насихаттап жүрген ақ жаулықты аналар мен дизайнер тігіншілер жиналды. Қазақ руханиятының діңгегі саналатын ұлттық құндылықтарды дәріптеп, салт дәстүр мен әдет-ғұрып негіздерін кейінгі ұрпаққа үлгі насихаттау негізгі мақсатымыз, дейді қазақ аналары дәстүрге жол республикалық қоғамдық бірлестігінің төрайымы Айнұр Жүгінісова. Жоспарымыз қазақты қазақ тану үшін қазаққа тиісті нәрсенің бәрін жасау. Біз жаңа қазақ әйелдерінің миын жөндеп, жан-жақты түсінік жұмыстары жұмысы жасалып жатыр. Мысалға, күнделікті бір тақырып салынады, сол тақырып талқыланып, оның дұрысы несі дұрыс, несі дұрыс емес екенін жаңағы нәтижесін жасап, осының бәрін түсіндіріп отырамыз. Бір жүйеге қазақтың дәстүрін, ырым-тыйымдарын, бір керегін алып, керек емесін, озығы бар дәстүрдің тозығы бар демекші, бір жүйеге алып келу.